Саламатсыңар балалар, бүгін сіздер мен 7 сынып алгебрасындағы 17-14 есепті шығаратын боламыз. Қысқа да нұсқа, бұл сіздің өте түсінікті деп ойлаймын. Теңдеудің түбірін табуымыз керек. Бірақ бір айта кететін нәрсе бар. Мына жақшалы екі мүшелерді бір-біріне көбейттік. Былай болды. Мына жақша ашылды, иә, x-тің 4 дәрежесін, яғни бір мүшені екі мүшеге көбейттік. Ол жерде не шықты? Былай шықты. Мынау шықты, иә. Енді қараңдар. Теңнің екі жағында, сол жағы мен оң жағында бірдей бір мүшелер бар. Теңнің сол жағында x-тің 5 дәрежесі бар. Теңнің оң жағында да x-тің 5 дәрежесі бар. Бұларды жойып тастадым. Неге? Себебі мына x-тің 5 дәрежесін теңнің сол жағына көшіргенімде ол не болады еді? Минус x-тің 5 дәрежесі болады еді. Ал x-тің 5 дәрежесі минус x-тің 5 дәрежесінен не шығады? 0 шығады. Түсінікті ме? Оны мен былай көшіріп барып жоюыма да болады. Түсінікті ме? Тура сол сияқты мынау теңнің сол жағында x-тің 5x-тің 4 дәрежесі, 5x-тің 4 дәрежесі деген бірдей мүшелер бар, иә, теңнің сол жағында да бар, оң жағында да бар. Бұларды да жойып жіберем. Неге? Себебі 5x-тің 4 дәрежесін мен оң жақтан сол жаққа көшірсем, минус 5x-тің 4 дәрежесі болады да, мынаумен ол екеуінің қосындысы 0-ге тең болады. Түсінікті ме? Бәрібір жоюыма тура келеді. Түсінікті ме? Сол үшін мен оны алдын ала білемін де, иә, есемін көшірмей ақ бірден жойып жіберемін. x-тің 5 дәрежесі мен x-тің 5 дәрежесі, 5x-тің 4 дәрежесі мен 5x-тің 4 дәрежесі екеуін жойып жіберемін. Түсінікті? Не қалды? Минус 3x минус 15, сосын 29 минус 2x қалды. Неден естедім? Бірден, иә, айнымалысы бар мүшелерді сол жаққа, бос мүшелерді оң жаққа жинап тастадым. Ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Тура сол сияқты мына жерде былай. Мына екі мүшелерді бір біріне көбейткен кезде мыналар шықты. Мына бір мүшені мына екі мүшеге көбейткен кезде былай шығады да, мыналар сол қалып жазылды. Теңнің екі жағында бірдей бір мүшелер бар ма? Бар ғой. Минус 7x-тің 6 дәрежесі, минус 7x-тің 6 дәрежесі. Жойып жіберемін. Неге? Себебі мынаны былай көшсем, плюс 7x-тің 6 дәрежесі болады да, мынаумен қарама қарсы болып жойылып кетеді бәрібір. Түсінікті ғой? Тура сол сияқты минус x-тің 7 дәрежесі мен минус x-тің 7 дәрежесі екі жағында да тұр ғой. Екі жағында бірдей бір мүшелер бар екен, бұларды да жойып жіберемін. Ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Так. 17-де 4-ші есеп. Тура солай жаңағыдай. Теңнің, иә? Теңнің сол жағында 2x-тің 5 дәрежесі, оң жағында да 2x-тің 5 дәрежесі бар. Бұларды жойып жібереміз. Сол жағында x-тің 6 дәрежесі, оң жағында да x-тің 6 дәрежесі бар. Бұларды да жойып жібереміз. Не қалды? Минус 15x плюс 41 минус 26 минус 13x. Бірден естідім? Бірден, иә, мынердегі нәрсені. Айнымалысы бар мүшелерді теңнің сол жағына жинап тастадым, бос мүшелерді теңнің оң жағына жинап тастадым. Ары қарай түсінікті, иә. Тура сол сияқты мынау жақшалар ашылды. Мына жерде жақшаның алдында минус бар екен, иә. Сол үшін мына екі мүшені, мына екі мүше мен мына екі мүшені бір біріне көбейтіп алған. Жақшаның ішінде алдындағы минус тұра берсін дедім. Түсінікті? Мыналар түсінікті деп ойлаймын. Былай қарай оңай ғой. Сосын мынау минус жақша ашылған кезде ішіндегі таңбаларды өзгертеді ғой. Жақшаны аштым, өзгерді. 17x-іміз минус 17x, минус 153-іміз 153, минус x-тің 9 дәрежесіміз минус 9-ың минус x-тің 9 дәрежесі, 9x-тің 8 дәрежесі ол не болды? Минус 9x-тің 8 дәрежесі болып кетті. Түсінікті? Енді қараңдар, теңнің екі жағында да бірдей мүшелер бар ма? x-тің 9 дәрежесі мен x-тің 9 дәрежесі. Жойып жібереміз. Минус 9x-8-тің дәрежесі. Ой, минус 9x-тің 8 дәрежесі. Минус 9x-тің 8 дәрежесі. Бұл екеуі бірдей екен, бұл екеуін де жойып жібердім. Неге екені түсінікті, иә? Мыналарды бәрібір былай көшірсем, қарама қарсы сандар болады да, қарама қарсы бір мүшелер болады да, бәрібір қосындысы 0-ге тең, жойылып кетеді. Ал мен оны алдын ала жасап тастадым. Түсінікті? Ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Так, 17-де 15-ші есеп. Ол да тура жаңағы теңдікке, теңдеуге ұқсайды. Бірақ мынерде теңсіздік белгісі бар ғой енді. Жақшалар ашылды, иә? Мынердегі бұл былай болды. Теңнің оң жағы былай болды. Енді екі жағында да бірдей мүшелер бар ма? Бар, иә. x-тің 4 дәрежесі, x-тің 3 дәрежесі. Неге жойылды?
Себебі, мынау x-тің 4 дәрежесі мен сол жаққа көшіргенімде ол минус x-тің 4 дәрежесі болатын еді де, мынау мен қарама-қарсы болатын еді. Ал олардың қосындысы бәрібір 0-ге тең болатын еді. Түсініп ма? Мынау x-тің кубын былай көрсе, минус x-тің кубы, яғни x куб минус x куб бәрібір 0-ге тең болатын еді. Сол үшін мен алдын ала жойып тастадым. Түсінікті ғой? Екіншісі де осындай. Нердегі? Минус x-тің 8 дәрежесі мен минус x-тің 8 дәрежесі. Сол жағында мынау бар, оң жағында мынау бар. Енді минус 5x'ın 7 дәрежесі мен плюс 5x'ın 7 дәрежесі бұлар қарама қарсы болғандықтан бұларды да жойып жібердім. Бұлардың қосындысы 0-ге тең себебі. Ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Так. Үшінші есеп 17-те 5-тің. Так. Бұл жерде де турасында иә. Теңсіздік белгісінің сол жағында да, оң жағында да 5x'ın квадраты бар. Бұларды не істейміз? Жойып жібереміз. Ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Иә? Төртіншісі. Жақшалар ашылды. Иә? Теңсіздік белгісінің сол жағында да, оң жағында да не бар? 3,13. 3,13 x квадрат бар. Бұларды не істейміз? Жойып жіберемін. Неге екенін түсінікті иә? Түсіндірдік. Ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Сонымен бұлар, назар қойып тыңдағандарға рахмет. Сау болыңдар.